Қанша бүгінгі осы онлайн вебинарына келіп отырған қонақтарымыз бар. Яғни мінекей біздің серіктестеріміз бар. Біз енді осы онлайн вебинарын бастайық. Мына енді көріп тұрсыздар кестені, онлайн вебинардың кестесін. Яғни күн тренинг бағдарламасы бойынша дүйсенбі жұмаға дейін түскі уақыт сағат 12 қазақша беріледі. Кешкісі сағат 20-да орысшасы беріледі, жаңадан келген серіктестерге презентация беріледі. Енді әр сенбі күні компанияның атынан вебинар болып тұрады. Ол кабинеттен оны қарап отыру керек. Яғни осы сенбіде мықты жаңағы не болды. Компанияның атынан вебинар, жақсы-жақсы жаңалықтар бар. Қуанатындай. Енді жексенбі күні демалыс бізде. Барлық серіктестерге тегін оқыту сабақтары әр сейсенбіде қазақша, бейсенбі күні орысша өтеді. Сағат 10-да ол басталады. Астана уақытымен барлығы. Ал енді бүгін бізде қанша адам бар екен? 17 екен, иә? Қонақтарымыз болса, мен ойлаймын бір деген санды қойып қойсаңыздар жақсы болар деді. Қонақтарымыз болса. Қонақтарымыз бар ма екен? 18 адам мінекей. Қош келіпсіз. 19 адам кіріп отыр ақырын. Өзіміздің серіктестер ме әлде қонақтар ма соны білейін деген едім. Қонақтар болса бір деген санды қойып қойса, атын айтып қойса жақсы болар еді. Нұр үстіне нұр, құт үстіне құт болар еді. Аха. Мен көрмей атырым. Пока өзіміздікі ғой деймін, иә. Ал енді қонақтар тіркесе вебинарымызға келіп атса, яғни бір деген санды қойып қойсын, біз қарап отырамыз, аты жөнін жазып жіберсе жақсы болар еді. Ал енді біз орынсызда мінекей кеш бастап жатырмыз. Жақсылықтың ерте кеш жоқ дейді, сондықтан бастай берейік. Ал Нұрғиса, кәнекей. Слайдты қойсып жіберсеңіз, мінекей мен енді өзімді таныстырып өтейін. Жалпы Павлодар қаласынан баршаларыңызға Павлодар елінен дұғай сәлем. Ертістің жағасынан мінекей Қарайыстың жағасында орналасқан қала. Енді менің аты жөнім Серік Темиров Серік Құрмашұлы. Жалпы енді әлемнің жаңа экономикалық эволюция осы компанияның мен тұтынушылар қауымдастығының серіктестік бағдарламасы бойынша президентімін. Және осы қауымдастықтың тұрғылықты инвесторымын осы компанияның. Миллионер за год атты Мәскеуде болған форумның қатысушысымын, былтыр барып келдік. Мастер-профи тренерінің түлегімін. Және де қазір мінекей бүкіл әлем бойынша осы ККИ-де 260 марафонның қатысушымын. Әлде бұл енді үлкен сабақ алып отырмыз осы компания. Ең бірінші бағыты сабақ беру ғой. Енді әлемнің жаңа экономикалық эволюция, бұл енді компания туралы енді әрине бұл эволюция деген не? Бұл революция емес. Бұл енді былай айтқанда жаңа да түрде келіп жатқан осы әлемге келіп жатқан жаңа соғыс арқылы емес, революция соғыс қой, біздікі тек қана жаңа өзгеріс, жаңа бағыт деп айтуға болады. Сондықтан жалпы енді мен инвестормын деп айтып жатырмын ғой, баяғыда осы инвестор болу маған арман еді. Енді мінекей бүкіл әлем бойынша мына байлар байы түсуде, ал жарлылар кедейлену түсуде дейді. Богатый богатеют, бедный беднеет деген бұл Роберт Киосакидің американдық миллиардер квадрант денежного потока деген осы кісінің кітабынан алынған. Жалпы Роберт Киосаки осыны 2000-ші жылдардың басында айтып кеткен осыны дәлелдеп, бұл енді бүкіл әлем бойынша адамдардың жалпы адамдар төрт секторға, яғни төрт топқа бөлінеді екен. Енді міне қарасаңыздар, мына слайдтағыдай бірінші секторда мінекей жұмысшылар жұмыс істейді. Жұмысшылар секторы, бұнда енді
өздеріңіз көріп отырғандай, бұнда енді бюджеттегі адамдар, яғни жаңағы жеке кәсіп жалданып істейтін адамдар осы бірінші секторда жұмыс істейді екен. Бұнда Роберт Киосакидің айтуы бойынша, бұнда ақша да жоқ, яғни уақыт та жоқ. Неге? Өйткені өздеріңіз білесіздер, бір жалақыға тұру қазіргі уақытта өте қиын, және де адам бұған жаңағы жетпегендіктен екінші жұмыс істейді, сонымен уақыт жетпейді, және де ақша да жетпейді. Кредит аламыз, кредит жабамыз дегенде. Осының барлығы осы бірінші секторда. Мен өзім осы бірінші секторда болған, сосын 2000 жылдары, 90 жылдардан бітіріп бергеннен бастап, мен осы секторда мен жұмыс істедім. Жалпы мен енді маманым музыкантпын ғой. Не болдым, жаңағы мәдениет директоры болдым, мәдениет үйінің директоры болдым, художественный руководитель болдым, музыка сабағының пәнінің мұғалімі болдым, міне осының барлығы осы жерде болды. Бірақ жұмыс жетпегендіктен, жұмыс бар, уақыт жетпейді, ақша жетпегендіктен мен екінші секторға ауыстым. Екінші секторда бұнда әрине жеке кәсіп, жеке кәсіп, яғни адам өз өзіне жұмыс істейді, бұнда уақыты, яғни бұнда аздаған ақша бар өзінің жаңағы, бірақ адам тоқтап қалса, яғни оның ақшасы да тоқтап қалады. Яғни велосипедті мен мысал кетірем ғой, сол секілді велосипедтің педалін бассаңыз жүреді, баспасаңыз жүрмей қалады. Сондықтан бұнда әрине аздаған ақша сол кәсібіңізде бар, соны айналдырып, сол оборотта жүреді, жаңа айналымда жүреді. Яғни тоқтап қалсаңыз, яғни сіздің жұмысыңыз да бәрі тоқтап тұрады. Бұнда аздаған ақша бар, бірақ уақыт жоқ деген сөз. Үшінші секторда бір үлкен бизнес, үлкен көлемді бизнестерді біз білеміз. Бұның енді жаңағы сет аптегі бар, дәріханасы бар, сет автозаправкалары бар, сет жаңағы дүкендері бар, магазиндері бар, мықты-мықты магазиндері бар үлкен қазір бүкіл Қазақстан бойынша. Есіп жатырсыздар ғой, бүкіл әлем бойынша. Сондықтан бұндай әрине жалпы система қойылған, бұнда адам өзі бар жұмыс істемейді, системасы жұмыс істейді. Яғни бұнда ақша да бар, яғни уақыт та бар. Бірақ бұнда қауіпті жағдай, үлкен конкуренция үлкен, сондықтан әрине адам жаңағы өзінің үлкен бизнес ұстайтын адам бұл да өзінің жаңағы бизнесін қарап бақылап отыру керек. Төртінші сектор бұл инвестор. Маған ұнайтын сектор, сондықтан бұнда ақша да бар, уақыт та бар, яғни ақша жасайды дейді ғой, деньги делает деньги дейді. Сондықтан әрине ақшаны ақша жасайды, белгілі көлемде ақшамен сіз жаңағы инвестиция, инвестор деген сөздерді естіп жатырсыздар ғой, инвестор болып жаңа ақша құйып сол ақшаңызды жұмыс істеткізесіз. Жалпы енді мына енді осы квадрантты қарасаңыздар, жалпы әлем бойынша осы төрт секторда біз талқылап шықтық. Осы төрт сектордың әлем бойынша 90% адамы осы бірінші, екінші секторда болады екен. 10% адамы мінекей үшінші, төртінші секторда болады екен. Ал енді әлем бойынша осы жаңағы ақшаның айналымы, ақша қай жақта жүреді? Яғни әлем бойынша жаңағы 90% адамдарда 10% ақша болады екен де, ал енді мынау 10% адамдарда 90% ақша болады екен. Мінекей қандай әділетсіздік жағдай. Сондықтан енді бұнда мүмкін емес осы бірінші, екінші сектордан жаңағы сол кезде 2000 жылдары дәлелдеп кеткен Роберт Киосаки бірінші, екінші сектордан төртінші секторға түсуге. Бәріміз енді жаңағы ақша болса екен дейміз, уақыт болса екен дейміз, сондықтан инвестор болуға бірінші, екінші сектордан мүмкін емес деп дәлелдеп кеткен сол жылдары, 2000 жылдары. Қазір тек қана үшінші сектордан түсесіз деп мына
Robert Kiyosaki дәлелдеп кеткен. Үшінші секторда бұл система ғой, система қойылған бизнестің ішінде MLM жатады, яғни сетевой бизнес жатады. Сондықтан сетевой бизнес арқылы осы сол жылдары соқыс айтып кеткен осы 4-ші секторға тұсыласыз дерді. Қазір енді уақыт өзгеріп отыр, қазіргі мінекей жаңа технологиялар келіп отыр, инновациялық. Сондықтан әлем өзгеріп отыр. Түл өзгергеннен кейін әрине қазіргі осы квадратта кішкене өзгерістер бар. Бұнда енді бірінші, екінші сектордан да қазір сіз төртінші секторға кіріп инвестор бола аласыз. Сондықтан кішкентай ақшамен жаңағы инвестиция жасап, кішкентай ақшамен кейін инвестор болуға болады. Осындай мүмкіншілік біздің компания беріп жатыр. Сол біздің компанияның жалпы осы компанияны құрған Андрей Хавратов деген мырза, бұл осы біздің компаниямыздың бас директоры, жеке инвестор академиясының авторы, негізін қалаушысы, көп кәсіпқой инвестор, бизнесмен, сол 90 жылдардан бастап осы бизнес ортасынан бастап енді бұл кісі бизнесте жүрген, традиционный бизнесте, одан кейін енді жаңағы одан кейін жаңағы MLM бизнес қауысқан, бұл кісі енді бір көтеріліп миллионер болған, одан кейін кішкене дағдарысқа түсіп қалып, одан кейін қайта түсіп қалған, қайта көтерілген. Мінекей өзінің сол өміріндегі жалпы өміріндегі осы көрген әрине жаңағы бейнетін енді барлық адам маңдайға жаңағы тиеді ғой, енді қателік жасаған, соның барлығын қателігін түзеп қайта шығып сол жаңағы осы жалпы бизнестегі көп жаңағы сабақ алған, сол сабақтарын бұл кісі бізге мінекей осы компания арқылы беріп жатыр. Сондықтан әрине жалпы біздің бұл кісінің мақсаты әлемдегі 15 пайыз адамның, мінекей 7,5 миллион адам болса, сол миллиард адам болса, келіп кешіріңіздер, соның мінекей 15 пайызын, яғни 1 миллиардқа жақын адамның сауатын ашу, қаржылай сауатын ашу. Сондықтан мынау миллионер құпиясы Андрей Хаврат бағдарламасының келе жүргізушісі, арманды жүзге асыру шебері, мінекей қандай слайдтан бәрі өздеріңіз көріп отырсыздар ғой, мына Ресейдегі мынау мың жылдық адамдардың ішінде энциклопедияға жататын сол 100 тобына кірген адамның бірі міне Андрей Хавратов. Азамат, осымен біз өзіміз бұл кісіні мақтан тұтамыз. Осы кісінің арқылы мен өзімнің де жаңағы қаржылай сауатымды ашып жатырмын. Арғылай слайдты ауыстырып жіберейік. Енді жалпы біз енді біздің компания үш қадамдас бөліктен тұрады. Бірінші оқу, жаңа айтып кеттім ғой. Енді әрине бұл оқу бағдарламасы, яғни қаржылы сауат адамдардың сауатын ашу, бұл енді сіз мектептен де және де жоғарғы білімнен де бұл құнды нәрсе, құнды жаңағы құнды осы нәрсе, осыны біздің компания арқылы аласыз. Ол бірінші бағытта қойылған, екінші бірлескен меншілік иелігі, үшінші орысша айтқанда совладение дейді ғой, сондықтан совладелец бола аласыз. Үшінші жаңағы біздікі бұл бизнес құру, яғни бизнес бұл енді әрине ары қарай біз сіздерге айта жатармыз, біздің енді серіктес программасы бар, сол арқылы бизнес құрасыз. Енді жаңағыда айтып жатырмыз ғой, бірінші осы ұстанымыз біздің жалпы сауатын ашу, 15 пайыз адам әлем бойынша 15 пайыз адам. Сондықтан мінекей 2011 жылы Андрей Хавратов жеке инвестор академиясын құрған. Бұл енді жалпы қаржылай адамдардың сауатын ашуға арналған интернет портал, 600-ден астам мінекей студенттер шығып жатыр. Алуан түрлі курстар мен тренингтер бар, соның ішінде өзім де сол курстар мен тренингтерге қатысқан азаматпын. Өзім де қаржылы сауатымды жаңағыдай айтып өттім ғой, ашып жатырмыз. Сондықтан жаңа келген қонақтар болса, мінекей осындай біздің компаниямыздың мүмкіншіліктері бар. Ары қарай енді
слайдымызды ауыстырып отырсақ, жалпы енді біз мынау ойт дейміз ғой, сондықтан осы біздің компанияға келгенде әрине сіздерге жаңағы адамның енді оқу бағдарламасының жаңағы пакеттері беріледі, және де плюс соған қосыла балдар беріледі. Енді адам өзінің осы компанияға кіргенде өзінің жаңағы оқу ақпаратын алу үшін өзінің жаңағы қандай шамасына қарап, енді қандай ақшамен корреляциялықтан осы оқу ақпарат өнімдерін алады да соған қоса енді жаңағы криптоюнит бонустарын алады. Енді мынау бұнда енді жеке инвестордың 8 ережесі бар, өте құнды ережелер. Жеке инвестициялаудағы алғашқы қадамдар, жеке инвестордың дамуындағы 12 деңгей, жеке инвестордың қашықтықтан оқыту, мінекей $1 қалайша $1,000,000 айналады, капитализация деген не, $1 қалайша $1,000,000 айналады деген баяғыда мен ол ертегі деп ойлаушы едім осыны естіген кезде. Бірақ енді осыны оқып көре бастағаннан кейін, мінекей сауат адам сауат ашылғаннан кейін бұмен келіседі екенсің. Капитализация негіздері Мәскеу биржасында, Мәскеу биржасындағы трейдинг, мінекей жеке инвестордың базалық оқуының 12 курсын ала аласыңдар, инвестициялық кеңесші кәсіби онлайн курсы. Осының барлығы мінекей біздің осы ойып оқу ақпаратының өнімдерінен ала аласыздар. Және де мінекей кез келген арманды қалайша ақиқатқа айналдыруға болады, қазір немесе бұрын табыста болсаң табысқа қалай қол жеткізуге болады, тайм менеджмент, табысқа жетудің 8 негізгі қағидасы, қосымша табыс көздері, өмір ойына дербес коучинг. Мінекей осының барлығын мінекей слайдта көргендей мінекей оқып өзіңіздің сауатыңызды аша аласыз. Келесі енді біздің мынау бизнес тренажерымыз бар, бұл енді қаржы данышманы деп айтайық. Нақты бұл өмірдегі оқиғалардың модельдейтін экономикалық үстеру ойыны. Негізгі мақсат арманыңызға қол жеткізу және байлық шеңберіне ену. Жалпы мен осы бизнес тренажерда өзім жаңағы тренингтерге қатысып жүріп осында ойнаған, ең бірінші ойнағанда түнімен ұйықтай алмай шыққан, неге мен осыны ерте білмедім деп, өйткені 2000 жылдардан бастап жеке кәсіпкер болғанға қанша міне өмірде қателіктер жібердім. Міне осындай ойындар арқылы сіз өзіңіздің мынау практика өтіп өзіңіздің жаңағы осы бизнес тренажер арқылы өзіңіздің өміріңізді өткізе аласыз. Яғни қалай ары қарай мінекей жаңағы қателік жасамауға, осындай мінекей өте керемет бизнес тренажер Гений Финансов дейді. Қазір бұны онлайн алла берсе осы енді маусым айынан бастап мінекей онлайн арқылы бүкіл әлем бойынша ойналатын ойынды мінекей кіргізіп жатыр. Бұл енді кезінде біз өзіміз офистарда ойнасақ бұны бір рет ойнап қоймай бірнеше рет ойнау керек, сонда ғана сіздің практикаңыз жаңағы нақты не өзіңізге жаңағы білім ала аласыз осыдан. Сондықтан жаңа айтып жатырмыз ғой, біздің кабинетке шығады, осы онлайн арқылы ойнауға болады. Бірлескен меншік иелігі, енді слайдтым Нұрқисар ағай, бұл енді жалпы енді кооператив, бұл енді мінекей криптоюнит бағдарламасы басталуы былтыр 30 наурыз айында болды. 2014 жылы Алматы қаласында үлкен конференцияға Андрей Хавратов келіп осы бүкіл әлемге осы криптоюнит бағдарламасын ашқан.
Biz özümüz sol konferensiyanın katılımcısı olduk. Жалпы енді бұл криптонит бағдарламасы сіздерге не береді деген сұрақ қойылып тұр ғой мінекей. Бұл ең бірінші оқу бағдарламасына қол жетімділік жаңа айтып жатырмыз ғой. Жаңағы ойып таралып өзіңіздің жаңағы салған ақшаңызға күйген ақшаңызға байланысты. Және де осы соған қарай жаһандық инвестициялық портфельдің иегері боласыз. Және де авалдық бағдарламасы бойынша ай сайын мінекей бонус алып тұрасыз. Біз былтыр мамыр айынан бастап алдық осы бонусты әлі алып келе жатырмыз. Осы мінекей кеше ғана мінекей бонус түсті 8 әр айдың 8-ine дейін алаласыздар осы мінекей. Профи бонус шартсыз базалық бонусын алу мүмкіндігі бұл енді жаһандық инвестициядағы портфельдің мінекей әр активі қазір сол активтер туралы айтамыз қайда ақша құйылды сол сіз кішкентай ақшаңызбен кішкентай ақшаңызбен мінекей сол портфельдің жаңағы иесі болып бірден екіншіден мінекей сол профи бонусы бұл кейінгіге профи бонус дивиденді болады сол кішкентай ақшаңыздан ертең осы дивиденді алып тұрасыз қазірде алып жатырмыз бірақ енді қазіргі біздің портфельдегі активтегі қаз айтатынымыз ғой көбіне біздікі енді былай айтқанда венчурный жаңағы проектілер олар енді қазіргі болаған болмайды сондықтан енді оның бәрін қазір мен айтып кетемін реттелетін және ашық қаржыландыру активті ұлғайту есебінен кіру құны арттыруы мысалы мен былтыр сол апрель айында яғни сәуір айында кірдім қазіргі мінекей сол актив кірудағы актив былай айтқанда 40 есе өсіп кетті так ары қарай енді сұрақтарға жауап бере беремін енді мен ары қарай айтып кете берейін жалпы осы бағдарлама үш фазадан тұрады яғни бірінші фаза былтыр 30-шы жаңағы айтып кеттім ғой наурызда басталды деп бұл енді бірінші фазада 30 миллиард сату керекпіз біз оны сатып кеттік екінші фаза мінекей басталып кетті бұнда 20 миллиард сату керекпіз бұл енді 8 айдан 17 айға дейін құрайды деп үшінші фаза бұл енді тағы да 20 миллиард біз сату керекпіз жалпы енді бүкіл әлем бойынша 80 миллиард мінекей криптоинит шықты соның ішінде мінекей біз 30 миллиардын бірінші фазада екінші мінекей қазір жоспар құрып отырмыз осы екінші фазада мінекей 20 миллиард сатамыз деп үшінші фазада бұл енді 24-ші жылдан 28-ші жылдың аралығында әрине осы 20 миллиард сатамыз деп отырмыз және де 10 миллиард бұл енді өзіміздің резервте болады міне жалпы енді қазір біз екінші жаңағы айтып отырмыз ғой екінші фазаның екінші кезеңінде отырмыз қазір осы енді ары қарай нұрғиса айналдырып жіберейік жалпы енді кредиттердің бағдарламасының мінекей қарап отырсаңыздар портфельін қазір айтып өтейік бұнда енді 20 жаңағы секторға бөлінген жалпы мінекей біздің еміз соның ішінде енді бірінші білім беру көп деңгейлі крауд инвестингті дамыту секторы бизнестің орталық иесі болу арқылы жүзеге асырылатын бизнестердегі үлескер меншік секторы мінекей денсаулық секторына құямыз инвестициялық көлік дамыту оны қазір мен айтып кетемін банк секторы қор нарығы валюта нарығына мінекей құйылған ақша крипто нарығына құйылған біздің ақшалар сақтандыру секторы да бар жылжымайтын мүлік секторы бар біздің компаниямыз айта кетемін қазір инновациялық дамыту секторы ауыл шаруашылығы бұл да енді жоспарда бар
кәсіпкерлік кооперативтік әлеуметтік дамыту секторы, бұл да бар, ғылым секторы, бұл да жоспарда бар, мәдениет секторында құйылған ақша, қымбат бағалы және жартылай қымбат металдарға секторы ақша құйылған, мәке, асыл тастар және жартылай қымбат бағалы тастарға да ақша құйылған, ғарыштық дамыту секторы, бұл да енді жоспарда бар, енді қайырымдылық секторы, енді ең, бұл да енді, бұған да енді біздің неміз құйылған, енді қарап отырсаңыз осы жаңағы 9 активіміз бар, соның ішінде ең бірінші біздің жоба, бірінші проект дейміз ғой, бірінші жобамыз, бұл инновациялық көлік технологиясы. Мен осы компанияға келгенде осы 2017 жылы біздің компания осы Skyway компаниясымен бұл бұның енді жалпы енді құрылысшы осы технологияны жаңағы Юниски, академик Юниски мырза, конструктор, танымал бүкіл әлемге. Сондықтан бұл кісі енді өзінің мінекей осы инновациялық көлік технологиясын 40 жыл бойы осы зерттеп, осыны дәлелдеп шығарған азамат қой. Сондықтан біздің компания жаңағы Skyway Invest Group жаңағы фондын құрып, бүкіл әлемнен жаңағы қаржы жинап, осы технологияны қолдап, крауд инвестинг арқылы қаржы жинап, біз енді бүкіл әлем бойынша сол жаңағы Белоруссияда жаңағы Малина Горка деген Минскінің қасында кішкентай қалашақта осы үлкен сынақ алаңы салынған. Бұл енді экотехнопарк дейміз. Сол экотехнопарка жылда-жылда фестиваль болып тұрады. Мен сол фестивальға 2018-2019 жыл бардым. Өзім командамен 2 жыл бой алып барып, осы қарап отырсаңыз, осы біздің жаңағы мына транспортта, осы көлікте біз өзіміз сол жүріп, қызықтап, осыны көргенбіз, ішіне отырғанбыз. Мінекей өте керемет жаңағы көлік, бұл үнемді жаңағы қала арасында 100-150 шақырымды құраса, қашықтықты енді қалалар арасында, яғни үлкен ұзақтықта бұл 500 шақырымды километр шаршы километрді құрайды. Яғни 500 шақырымға дейін жаңағы скорш алып барады ғой. Сондықтан мысалы Астана Алматы бізде несі бар, проектісі бар. Бұнда 2 сағат 10 минуттың ішінде осы 500 шақырыммен осы жаңағы тез алып баратын өте үнемді жаңағы экологиялық таза транспорт. Мен осының инвесторымын мінекей. Келесі міне қарап отырсаңыз, біздің салынған келесі бізге құйылған ақша, бұл енді қымбат бағалы металдар, бұған енді алтын жатады. Енді қандай заман болсын, тоқырау заманы болсын, қандай міне дағдарыс болсын, ал алтынның құны ешқашанда құламаған. Оны кезінде әкешіміз айтып отырушы еді. Ақшаларың болса алтын алып қойындар деп. Мінекей біздің компаниямызда осы алтынға құйылған мінекей ақша көріп отырсыз, инвестиция міне экранда жазылған мінекей. Бұл енді жалпы біз не Орал алтынына құйғанбыз. Онда енді жаңағы ғалымдар дәлелдеп кеткен 860 тонна жер қойнауында мінекей алтын бар. Соның алтынға құйған, біз соның енді документация бойынша барлығын біздің юристеріміз осының барлығын түгендеп, мінекей алла берсе осы бір жылдың ішінде осы алтыннан біз ақшала бастаймыз. Бұл жалғыз жаңағы
Енді Урал алтынына, Урал алтынына 9 миллионнан астам жаңағы доллар ақша құйылған. Кейінгі нелеріміз бізде мынау Танзан, Африка еліндегі алтынына құйылған, және де Гана еліндегі алтындарына құйылған. Жалғыз Урал алтын емес, мінекей Африкадағы алтындарға тоже құйылған. Осындай мінекей біздің бұл саладан да ақша ала бастаймыз, ақша көре бастаймыз. Енді бұған енді қазір уақыт керек. Үшінші инвестициямыз бұл технологиялық базальт. Технологиялық базальт. Bunun жалпы енді құрушысы, авторы, жалпы директоры Дмитрий Воронов деген азамат. Былтыр бізде осы компаниямыздың 5 жылы өтті. Үндістанда Нью-Дели қаласында жаңағы Индира Ганди стадионында 20 мың адам бүкіл әлемнен жиналды. Сонда осы мінекей Дмитрий Воронов деген азамат келіп biz sol үлкен сахнада осы базальт туралы бізге айтып өткен еді. Қайда біз, яғни қайда біз ақша құйып жатырмыз. Бұны базальттың жалпы бұл енді анау қарап отырсаңыз, енді вулканнан қалған магма, енді тастар, сол тастарды балқытып, бұл үлкен пештерде 1000-1500 температурада балқиды екен. Бұдан сосын табиғи өнімдер ала бастайды. Бұл өнімдер әрине сұраныстары көп, яғни бұл темірді, алюминийді және пластмас, ағашты барлығын ауыстырады екен. Сондықтан мінекей бұның сұранысы көп. Бұған енді біз ақша құйып, енді Польшада алла берсе енді зауыт ашылады. Мінекей осы жаңағы пандемия деп жатырмыз ғой, осы дағдарыстың арасында кішкене кешігіп жатыр. Иншалла қашан ашылады, бұның барлығын бізге компания хабар береді. Әр мінекей сенбі сайын біз компаниядан жаңадан бастайтып өттік қой, осы жақсы жаңалықтарды естіп отырамыз. Келесі құйылған ақша суши мастер, бұл Олег Яновский деген азамат. Бұл кісі де жаңағы Дмитрий Воронов секілді осы неде болған, Индияда болған жаңағы үлкен сахнада Дмитрий Воронов бірге шығып осы суши мастердің осы қай салаға біз ақша құйып жатырмыз, бұл жалпы жапондық кухня дейді ғой, ресторан, мейрамханалар. Сондықтан осы жапондық тез жасау мейрамханасын мінекей егері осы Дмитрий Воронов азамат. Жалпы енді компанияның жоспары осы 10 жылдың ішінде жаңағы 50 мыңнан астам ресторан бүкіл әлем бойынша мінекей сол мақсатты қойып отыр. Жалпы енді бұл кісінің 273 қойын суши мастер рестораны бар. Соның ішінде 37 ресторан бізбен жаңа бірігіп ашылған ресторандар. Алматы қаласында бар, Астанада бар, Ресейде бар, Белоруссияда бар, мінекей ашылып жатыр. Бұл енді осы пандемияда жаңағы ресторандардың барлығы жабылып қалса, бұл суши мастер жеке тапсырыс арқылы үйде отырып тапсырыс беріп, осы сушиға тапсырыс беріп, бұл ресторандар жабылған жоқ. Бұл ресторандар, яғни айналымда болды, өзінің жаңағы қаржысын әкеп жатыр. Алла берсе енді бұдан тағы да үлкен өзіміздің компания 2000-нан астам ресторан саламыз ба деп отырмыз, сондай мақсат қойып отырмыз. Енді бесінші мәдениет, бұл Китмар фильм өндірісі. Жалпы бұның құрған
Nurlan Mamakeyev деген азамат, Кыргыздын азаматы, былтыр биздин эмизде осы Олег Яновский мен Дмитрий Воронов менен бирге саханага чыккан азаматтын бири осы фильм тууралуу бизге акпарат берип, көзүбүздү ачып дегендей тааныштырып, осы жалпы энди 2005 жылы осы курган өзүнүн несин өндүрсүн өте танымал жасты болса бастай басты болса жан бастай өте танымал кинорежиссер қазір 15-ден астам мықты-мықты шығармашылықтары бар. Бұл енді қазіргі ең басты мақсаты бұның Индия мен мына Қытай мен Индияның жалпы сол өңірдің енді сол өңірге осы фильм шығарып жатыр. Человек дракон деген бұл енді адам айдаһар дейді ғой. Осының үзіндісін көргенбіз біз, тамашалағанбыз, осы көрсеткен сол жаңағы конференцияда. Өте керемет жаңағы фильм, иншалла осы жылдың аяғына дейін осы фильм шығады деп енді жоспар құрып отыр. İnşallah сол енді бірінші Қытайды Қытайға енді жоспар құрып отыр. Өйткені Қытай пират біз енді пиратский мен кез келген фильмімізді скачать етіп, нетіп интернет арқылы көріп отырмыз ғой. Бірақ Қытайда ондай мүмкіншілік жоқ. Оларда үлкен жаңағы штраф қойылады. Сондықтан ол адамдардың барлығы жаңағы неге барып, кинотеатрға барып көреді екен. Сондықтан жалпы менің естуім бойынша 10 миллионнан астам Қытайда неге кинотеатрлар бар. Бұл енді үлкен Алла берсе қаржы келетін өндіріс деп есептеп отырмыз. Келесі біздікіна синтетикалық алмас пен синтетикалық алмас өндіретін зауыт ашылмақшы. Алла берсе өзімізде Қазақстанда ашылады. Енді бұның қазір мына дағдарыс бойынша енді біздің мынау оборудование дейді ғой, осы нелері қазір Қытайдан келу керек, соны күтіп отырмыз. Әлі ашылған жоқ мемлекеттер арасындағы мінекей байланыстар, сондықтан сол бойынша кішкене кешігіп тұр. Енді анау бір ненің несі 40 несі тиет дегенде мінекей кесірі сол секілді пандемияның кесірі бәріне тиіп жатыр, көздеріңіз көріп тұрсыздар. Бұл енді алмасы жалғыз әйелдердің әшекейін емес, бұл алмас жалпы енді өндірістерде де қолданылады. Бұл енді мінекей бірінші медицинада қолданылатын шақпақтар, жаңағы көз операция жасайтын жаңағы осындай шақпақтар жасалынады. Медицинаның түрлі-түрліне қолданылады, операцияларға қолданылады. Және де мінекей бұрғылауға бұл қолданылады, мұнайға қолданылады. Мінекей космоста да қолданылады екен осы алмас. Яғни онымен қатар жаңағы алмас бұйымдары, яғни осыдан бриллианттар жасап шығарады. Мінекей ол әшекейге де қолданылады. Енді жалпы енді әйелдер қауымына өте керемет әшекейлер шығарылады деп үміттеміз. Бұл да енді сала жұмыс істеп кетсе үлкен Алла берсе жақсы қаржы әкеледі деген ниеттеміз, ойдамыз. Жетінші бұл жылжымайтын мүлік. Бұған да мінекей қарап отырсаңыздар 2 миллионға жуық ақша құйылған екен доллар. Енді бұнда енді біздің Таиландта Пхукетте яғни жеріміз бар, соған енді қонақжай жаңағы салынайын деп жатыр. Бұған енді несі жаңағы рұқсатын алынған қонақжай үйлер салуға, қонақ үйлерін салуға. Және де міне Сочида, Краснодарский крайда, Краснодар мінекей өңірінде Қара теңіздің маңайында біздің компанияның жаңағы жері бар. Бұған да жаңағы қонақ үйлер салынады. Бұл енді ертең іске қосылса үлкен табыс көзін көрейік деп отырмыз. Ары қарай енді қарап отырсаңыздар, бұл енді криптовалюта, блокчейн дейді, мінекей 8-ші бағыт. Бұған да енді бірінші әлемдегі криптовалюта естулеріңіз болса, бұл биткоин, жаңағы 2009 жылы бұл
Bitcoin әлем бойынша бірінші ақша ғой, цифрлық бірінші ақша, бірінші ақша цифровой. Осыны мінекей бірінші өзіміз сол мен өз басым 12 жылдар естідім. 11 жылда естідім, 12 жылда естідім, бірақ мән берген жоқпын. Сондықтан енді бұған қазір бұның сол кездегі жаңағы 1 долларға жаңағы 1000-нан аса крипто валюта алсаңыз, қазір 1 доллардың 1 крипто юниттің бағасы мінекей 10 мың доллардан асады. Міне қарап отырсаңыз, аз уақыттың ішінде 10 жыл дегенде мінекей 11 жыл деген көзді ашып жоғандай міне өтіп кетті. Сол 11 жылдың ішінде осы бірінші биткойынның бағасы қаншаға өсіп атыр. Ал біздікі бұл енді крипто юнитіміз, бұл цифралық акция ғой, құнды қағаз. Бұл енді мына активтермен қарап отырсаңыз мінекей бекітулі мінекей. Ал биткойынды енді қарап тұрсаңыз, бұл еш нәрсемен бекітілмеген. Бізде міне бекітілген мінекей активтеріміз, көлігіміз бар, инновациялық, алла бұйырса жүріп кетсе мінекей қазір бұл көлікті жаңа айтуға мүмкіндік кетпін, жаңағы араб елінде Шарш қаласында арабтар қолдап отыр, сол Шарш қаласында салынып жатыр. Міне алтынмен бекітілген, инновациялық мінекей базальтпен бекітілген, суши мастермен, кикмарфильмен, алмаспен мінекей мен айттым. Енді соның мінекей біздің осы ертең ала берсе осындай активтермен бекітілген мінекей осы құнды қағазымыздан ертең ала берсе кішкентай ақша салып, үлкен компанияның, үлкен портфельдің иегері боласыз. Көрдіңіз бе? Ең аз ақшасы бұның енді $50 бастауға болады. Қаласаңыз әрине, аз салсаңыз аз түседі ғой, оған уақыт керек. Сондықтан сондай мүмкіншіліктер бар да, осындай компанияға келіп, біз қандай сіздерге ұсыныс жасап отырмыз. Сондықтан мінекей енді жаңағы бұл блокчейн деген біздің алдыңғы бұл енді жалпы енді жаңа келген адамға блокчейн деген бұл енді былай айтқанда енді жаңағы не деуге болады, енді бұл енді сіздің осы біздің криптовалютамыздың жаңағы жалпы сол несі ғой, былай айтқанда жаңағы ешкім кіре алмайтын былай айтқанда сізге түсіндірсін, мен былай айтқанда біздің бұл неміз жаңағы хакерлар кіре алмайтын, бұл енді сейф секілді осындай бір біздің неміз ғой, қорғанысымыз блокчейн. Сол бұл неше бұл блок деген жаңағы өзі блок, чейн деген цепочка. Бұл бір адам кірсе бүкіл адам біледі қандай адам кірді, не істеп жатыр, қай не бұзылып жатыр, кім кіріп жатыр дегендей. Сіздің енді мынау жаңағы магазиндерді алсақ мысалы, оны да өзін жаңағы неге тапсырып кетесіз ғой, күзетке. Сол секілді жаңағы магазинге біреу түссе сылдыр ете қалады, күзетшілер жүгіріп келеді. Сол секілді енді бұл енді сондай блокчейн ғой, сіздің еңізді қорғайтын. Вот. Ал енді өзіміздің блокчейніміз алла берсе осы шілде айында шығады. Мінекей бір ақ ай қалды. Сондықтан осы біздің адамның ақша құйылған, сатып алған, жаңағы ақшасына сатып алған крипто юниттердің барлығы осы блокчейнде болады. Мінекей соның бәрін өзіміз қарап отырамыз. Бұл үлкен ғылым, бұны енді оқу керек. Ары қарай енді біз 9-шы бағыт, біз Америка жағын, Ресей қорына, биржаларына мінекей осылардың мінекей біз жаңағы несін алып қойғанбыз, акциясын алып қойғанбыз, Apple-дың жаңағы Google-дың, мынау Яндекс-тың, мінекей Visa-ның, мінекей осындай мінекей нелердің барлығын, құнды қағаздарын алып қойғанбыз. Сондықтан бұнда да біздің жаңағы үлесіміз бар. Енді жалпы мен өзімнің осы уақытым өз мәресіне жетіп қалған секілді, жалпы енді келген қонағымыз болсын, жалпы біздің серіктестерге
жаңадай кіріп жатқан серіктестер отырған шығар, солардың құлақтарын алтын сырға, мінекей сіздер осы компанияға кіріп, міне қандай мүмкіншіліктердің, кішкентай ақшамен кіріп қандай мүмкіншіліктерге ие болып отырсыздар. Мысалы, $100, $200 дейін шенді. Енді біз тойға барсақ та сол, енді $50 тойға барсаң сол 20 мыңды алып барасың, $50 ғой. Дұрыс па? Бір аптада бір той бармасаң, қазір тойда жоқ ма? Сондықтан сол ақшаларыңызды мысалы осы неге құйып, мінекей қандай жаңағы крипто юнит алып қойсаңыз, мінекей қандай жаһандық портфельдің иесі боласыз. Кішкентай ақшамен, мінекей сіздерге үлкен ақша сал, инвестор жаңағы үлкен ақшамен келеді деген ой болса, қазір мінекей ол ойдың барлығын мынау неден алып тастап, кішкентай ақшамен осындай мүмкіншіліктері отырып беріп отырған Хавратовтан айналайын, мінекей осындай мүмкіншілікпен адам кіре алады. Сондықтан мінекей осы ақшаны жаңағы біз тек ақшаны тауып жаратуды ғана білеміз де, біздің компания сол ақшаны ұстап тауып, оны сақтап қалып, және де одан кейін оны көбейтуге осы біздің компаниямыз адамның ой өрісін жаңағы қаржылай сауатын ашатын, мінекей осындай жаңағы оқу ақпаратын өнімдерін беріп атыр, сіздің криптоинвестиция қоса мінекей. Ал енді ары қарай біздің компаниямыздың мінекей жалғастыратын, бұл енді табыс көзін ары қарай жалғастыратын, жаңалықтармен жалғастыратын, мен өз жаңағы берілген уақыт мәресіне жетті. Менің командамдағы мінекей Оспанова Бибігүл Талап қызы осы әлемнің жаңа экономикалық революциясын тұтынушы қауымдастық серіктестердің бағдарламасы бойынша көшбасшы менеджері, осы компаниямыздың тұрақты инвесторы, мастер профи тренинг түлегі, былтыр Үндістанға барып оқып келген, және де мінекей ККЕ 260 марафонының қатысушы. Бәріміз осы марафондамыз, сабақ алып дәріс алып жатырмыз. Сондықтан мінекей алтыннан да ардақты, күмістен де салмақты, мінекей біздің Бибігүл Талап қызының мінекей жақсы бір өзінің ары қарай сіздерге беретін ақпаратын тыңдаңыздар. Назарларыңызға Бибігүл Талап қызы. Рахмет, Серік. Серік Құрмашұлының ақпаратына рахмет айтамыз. Енді көп салалы краудинвестингтегі бизнесіміздегі келесі тақырыптарға тоқталып өтеміз. Өздеріңізге қайырлы күн деймін. Отандастар, серіктестер, әр дүйсенбіде ана тілімізде ақпарат аламыз деп жиналып отырған сіздерге үлкен рахметімді айтамын. Жаңадан келген адамдар болмады, иә, өкінішке орай. Әрбір презентацияға жаңадан адамдар қатысып отыратын болса, ол нұр үстіне нұр болар еді. Келесі жолы күтеміз жаңа қонақтарды. Енді миллиондаған табыса келетін маркетинг жоспарымызға тоқталып өтейік. Енді классикалық маркетинг жоспар бізде барлығы 6 деңгейден тұрады. Серіктестен бастап президентке шейін бірінші деңгейде, бірінші деңгейімізге тіркелген жаңағы партнерлардан, серіктестерден 8% аламыз. Солай осы кесте бойынша жаңағы тіркелген адамдар әрбір өзіміздің жаңағы личный кабинет дейміз ғой, жеке кабинетімізде ол маркетинг жоспар жаңағы тіркелген уақытта келісім шартқа міндетті түрде қол қоямыз. Сол кезде осының барлығы әрбір адамға, әрбір жаңа ғана тіркелген серіктеске қол жетімді ақпарат. Дегенмен біраз айтып өтейін. Серіктестер екінші деңгейден 5% алады, ал агент пен президентке дейін 7% табыс көзі көзделген. Серіктестер үшінші деңгейде 3% алады, агенттер 4% табыс, реферальный вознаграждение дейміз ғой, жаңа адамды өз қатарымызға тіркеп, ол адам қандай да бір пакетті сатып алған уақытта бізге түсетін пайда көзі.
Бул маркетингтен түсөтүн пайда. Ал кеңешчиден баштап президентке дейин 5%, содан кийин 4-чү деңгээлде агент 3% табыс көзүнө кол жеткизет. Ал кеңешчиден баштап президентке дейин 4%. 5-чү деңгээлде кеңешчи, кеңешчиден баштап президентке дейин барлыгы биркелки 3% табыс көзүнө кол жеткизет. Ал 2-чү деңгээлден баштап жаңагы кеңешчимиз 2-ден 3.5%га дейин, менеджерлер 4-ден 5.5%га дейин, солай ар карай жаңагы геометриялык прогрессия менен пайыздар улгая береди. Сөйтип президенттер 9.1%-дан 10%га дейин табыс аламыз. Маркетинг жоспар боюнча азыркы убакта бул маркетинг ар карай. Жеке токталып өтөмүз. Онун жаңагы өзгерістер, промоушндар болуп турат маркетингке байланышты. 4-ші мамырдан бастап осы үстіміздегі жылдың 2-ші бөліміміздің 2-ші кезеңіне өткен болатынбыз. Жаңағы жаңартылған оқу ақпараттық өнімдерінің қазіргі таңда 5 түрі қол жетімді және олардың стандарттық бағалары бар. Біздің бір юнитіміз 1 долларға тең. Бұл 5 пакетті 50 юниттен бастап 10 юнитке дейін бағалары. Ал әрбір пакетке сәйкес өзінің жаңағы компаниядан берілетін кру бонустары бар. Кру дегеніміз крипто юнит. Және бұл осы 5 пакетке бөліп төлеу бағалары жаңағы қарастырылған. 50 юнит пен 250 юнит тұратын пакеттерді 5 ай бойы бөліп төлеу қарастырылса, ал 1000 юниттен бастап 10000 юнитке дейінгі пакеттерді 10 ай бойына бөліп төлеу қарастырылған. Бұл өте ыңғайлы деп ойлаймын. Ал енді локап ашылуы бізде құлыптан шығарылған кіру балдарын айырбастау енді іске қосылған болатын, біраз уақыт қана жұмыс істеп, одан кейін жаңағы ол тоқтатылды. Бірінші маусымнан бастап өзіміздің блокчейнде бұл жұмыс локаптан шығарылған балдар айырбастау мәселесі жаңа бірінші маусымнан бастап жаңа деңгейде жұмыс істеп жатыр өзіміздің блокчейнде. Ал ай сайын 350 күн бойы бұғатта тұрған біздің жаңағы доляларымыз дейміз ғой, үлестеріміз 350 күннен кейін автоматты түрде жаңағы жеке кабинетімізде портфель бөлімінде жаңағы ай сайын босатылып тұрады. Жаңағы ең алғашқы этапта кірген серіктестер осымен мысалы наурыз айында, сәуір айында және мамыр айында міне 3 мәрте бұғаттан босатылған үлестерімізді көріп отырмыз. Бұл енді бұғаттан шығарылған бұл жаңағы үлестерді айтамыз ғой, депозитарий деп стейкинг ашылды. Сол депозитке салып қою мүмкіндігі бар қазіргі таңда. Бір айдан бастап 24 айға дейін, яғни 2 жылға дейін депозитке салып қою қарастырылған және әрқайсының өзінің пайыздық мөлшерлері бар. Бұл жаңағы мүмкіндікке 4-ші мамырдан бастап іске қосылды. Бұл мүмкіндікке тек қана VIP-клубқа мүше болған серіктестер қол жеткізеді. VIP-клубқа мүше болу дегеніміз енді бірқатар артықшылықтар мен қосымша мүмкіндіктерге
Kol jetkizemiz ekskluziftik investisiyalık osunuslar bar. Osu ayda onu, oğan tağı da közdümüzde gana jetkizip koygan jok, biz kolumuzda jetkizdik. Serkestik pazarlama boyunca esiptevlerde alu mümkündüge közdelgen. Стейкингке жаңағы депозитарийге және ішкі айырбастауға мүмкіншілік бар. Тек қана VIP-клуб мүшелеріне қайталап айтамын. Өйткені VIP-клуб мүшесі болу өте маңызды. Және бүгінгі кірген серіктес болса да VIP-клубқа жаңағы өзінің 10 долларлық дейміз ғой, 10 криптоюнит тұратын жаңағы жарнасын төлеп кірген адам клубтағы осы ерекшеліктерге қол жеткізе алады. Адалдық бойынша жоғарылатылған бонустары аламыз біз. Және ең бастысы компаниядан берілетін көбінесе жаңағы жабық есікте өткізілетін есеп берулерге, кездесулерге қатысу мүмкіндігі және көшбасшылардың аузынан тура есту және ол кісілерге сұрақ қою мүмкіндігі. Бұл мүмкіндік кіру бойынша жеке көлемі 1000 доллардан асатын жаңағы 1000 криптоюнитті пакетті алған серіктестер және VIP-клубқа мүше болған серіктес қана қатыса алатындай жаңағы жиналыстарға. Енді VIP-клубтың өзінің әрбір серіктеске арналған өзінің жаңағы рангы бойынша, статусы бойынша дейміз, деңгейіне, дәрежесіне байланысты жарналары бар. Серіктестер бойынша жаңа айтып кеткендей 10% агенттер 10 доллар, агенттер 20 доллар, кеңесшілер 30, менеджерлер 40, көшбасшы менеджерлер ай бас сайын 50 доллар төлеп тұрамыз. Топ менеджер 65, вице-президент 80 және президенттер 100 доллар ай бас сайын VIP-клубтың жарнасын төліп тұруымыз қажет. Егер ай бас сайын сол VIP-клубтан түсетін компанияның тарапынан берілетін ерекше мүмкіндіктерге қол жеткізгіміз келетін болса, ал егер де кімде-кім қандай да бір айда ол жарнаны төлей алмай қалатын болса, онда ол жаңағы мүмкіндіктерді сол айда пайдалана алмайды. Компанияда ұдайы промоушендер мен жаңалықтар болып тұрады. Өткен жұмада мысалы жеңілдетілген жаңағы пакеттердің құндарына өте жақсы жеңілдіктер болды. 24 сағат бойына, одан кейін ол ұзартылды. Жаңағы техникалық ақауларға байланысты тағы бір тәулікке ұзартылды. Сондай осы пакеттерді жеңілдетілген бағаларға емденуге болады. Промоушендер мен жаңалықтарға, егер сіз маусым айының 1-нен 30 аралығында жеке инвестор кабинетіне тіркеліп VIP-клубқа жаңағы айтып өткен 10 доллардан тұратын 10 криптоюнитті төлеп мүше болсаңыз, сізге сыйға 350 кіру беріледі. Және ең бастысы бұл жерде жаңағы білім алу өте жоғары деңгейде, және білім беру компанияның тарапынан жеке инвесторларға арналған 8 ереже оқу құралы беріледі. Бұл ең алғашқы жаңа кірген жаңағы әліппеміз десек болады, жаңа кірген партнерларға міндетті түрде оқып біліп игеретін материал, өйткені соған байланысты болады, білімімізге байланысты әрі қарай осы жердегі өзіміздің инвесторлық карьерамызды дамыта аламыз. Біліктілік үшін экспресс бонус 30 майда 20 жылдың іске қосылды. Ол дегеніміз осы жылдың аяғына шейін, яғни 31 желтоқсанға дейін жұмыс істейді. Бұл экспресс промоушнның мақсаты бірінші желідегі серіктестерге мәртебесін көтеруге көмектесу. Әрбір серіктес өзі мысалы кем дегенде 200 доллардың пакетін алып, өзінің астынан 5 адамнан тіркейтұғын болса, бұл экспресс промоушнның табатын шеке жаңағы адамдық бойынша жаңағы бонус бар, профи бонус деген бар, одан басқа жаңағы реферальный бонус дегеніміз бар, содан басқа тағы да қосымша табыс көзі көзделген, мүмкіндік берілген серіктестерге. Бұл
жерде экспресс бонус жаңа орындаған адамдар 350 юниттен 334 000 юнитке дейін табыс табу мүмкіндігі бар. Сонымен қатар мерейтойлық голд ойыпы дейді жаңаға алтын ділдәміз бар компанияның 5 жылдық мерейтойының құрметіне жасалған саны шектеулі бар жоғы 350 дана кәдесейлық алтын монета жаңағы 24 караттық алтын таза 35 грамм салмағы диаметрі 40 миллиметр құны 8 мың юнит тұрады жалпы клубтық бонус бұған берілетін 80 мың крипто юнит бұл деген енді өте ерекше кәдесейлық болмақ енді 5 жылда 5 жылдан асты мінекей 5,5 жыл болды неге қол жеткіздік дейтін болсақ 2014 жылдан бастап әлем бойынша 1 миллион 400 мыңдан астам серіктестеріміз бар 170-ден астам ел бизнес инвестициялық бизнесте осы елдегі біздің бизнес тарап жатыр инвестициялық және қаржылық білім беру жаһандық бизнес мүмкіндіктері көзделген компания өз деңгейінде әрбір алға қойған мақсаттарға қол жеткізіп жатыр. Жаңағы әлемдік деңгейдегі мынау уақытша проблемаларға, пандемия проблемасына қарамастан, біздің компания енді Андрей Федорович Хавратовтың басшылығымен, оның көрегенділігімен, жаңағы іскерлігінің арқасында, адалдығының арқасында әрбір алға қойған мақсаттарға өз уақытысында қол жеткізіп келе жатырмыз. Крудың портфелінің активтерінің құны 400 миллионнан астам юнит, яғни доллар. Бұл енді 30 наурыздағы статистикаға негізделген мәлімет. Қазіргі таңда ол одан да қомақты. Енді әлемнің жаңа экономикалық эволюциясы адамдарға не береді дейтін болсақ, байлықтың ғаламдық таралуы, қауіпсіздік және қорғау, құндылықтарды арттыру, өркендеу мен бақытқа қол жеткізу және армандардың орындалуына алып келеді. Ол үшін ұдайы жаңағы әрбір личный кабинетіміз ғой, жеке кабинетте берілген әрқайсымыздың дәрежемізге, статусқа байланысты жаңағы оқу аппараттық материалдарды дер кезінде меңгеріп, презентацияларға қатысып, сол жаңағы алған білімінен әрі қарай әрқайсымыз өз бизнесімізді осы инвестициялық саладағы алға қойған мақсаттарымызға қол жеткізуге мүмкіндік бар. Оқы ізден өрде девизімізді астықтағы армандарымызға қол жеткізіп, осы жерде үлкен бизнес құрып, әрқайсымыз өз дәрежеміз бойынша, өз деңгейімізге байланысты, өз региондарымызға осы мемлекетті дамыта берейік. Әлемнің жаңа экономикалық эволюциясы компаниясында бірге жұмыс жасайық. Тыңдағандарыңызға көп рахмет. Қазір Серік Құрмашевич екеуміз сіздердің сауалдарыңызға жауап беруге тырысамыз. Мында Бибігүл сұрап қойыпты, сатып алса әр қарай 5 партнер жасса $350 ала алмайды ма деген. Сіздің неңіз ғой, жауап берсеңіз. Сіз жаңа айтып кеттіңіз. Бұл промоушен жаңаға. Өзіңіз жаңадан кірген адамдарға бұл промоушен. Бұрынның жұмыс істеп жүрген бізге емес. Бізде оны не қылуымызға болады, орындауымызға міндетті түрде кем дегенде $200 пакетін сатып алып, одан кейін астымызға 5-5 адамнан жаңа олардың да пакеттерінің құндары $200 кем болмау керек, 200 крипто юниттен. Сол жағдайда жаңағы міндетті түрде қол жеткізуге болады. Міне тағы бір сұрақ, сіз жаңа партнер 1000 босатылған крипто юнит бал. Арқалай жазылмақ дейін. Сол жаңа партнер босатылған крипто юнит балын ала алады.
ол жаңағы ол үшін $10 төлеп VIP клуб мүшесі болу шарт. Сол жағдайда портфель өзінің личный кабинетіндегі портфельге, портфель деген жаңағы бөлімге кірген кезде ар жағында обмен жаңағы айырбастау бөліміне кіреміз. Сол жерде екі түрлі жаңағы айырбастың екі түрі бар. Ол дегеніміз жаңағы бұғаттан босатылған балдарды иемдену және де сол бұғаттан босатылған балдарды керісінше криптоюнитке айналдыру. Бұған дейін жаңағы бірінші маусымға дейін біз өзіміз әрқайсымыз адамдарды тауып жаңағы бұғаттан босатылған балдарды сату үшін өзіміз тауып алуымыз керек болатын адамды. А қазіргі таңда ол компанияның тарапынан енді 24 сағат жаңағы заявка дейміз ғой, тапсырыс берілгеннен кейін 24 сағаттың ішінде не орындалады, не болмаса жаңағы біздің балдарымыз немесе қыруларымыз өзінің орнына кошелекке немесе портфельге келіп түседі орындалмаған жағдайда. Онда біз қайтадан тапсырыс береміз, қайтадан күнделікті жаңағы тексеріп отырамыз. 24 сағатта орындалмаған болса, онда қайтадан тапсырыс береміз. Так, мы жерде бір сұрақ қойыпты. Менің сұрағым, қазір осы 20 сектордың нешеуі дивиденд беріп жатыр? Бұл сұраққа мен жауап берейін. Жалпы осы туралы мен айттым ғой. Мінекей 20 сектордың ішінде бізде 9 қазір активіміз бар, иә? Жаңа айтып кеттім ғой. Жаңағы көлік технологиясы, одан кейін алтын бар, оның ішінде ары қарай жаңағы жылжымайтын мүлік бар, одан кейін қала берді жаңағы алмас бар. Мінекей осыларға нетсек, осылардың барлығы қазір қарап тұрсаңыз, бұл кішкене венчурный проект еді ғой, бұл ұзақ уақытқа қойылған. Мысалы, бір жыл, бір жарым жылдың ішінде Дмитрий Воронов айтты, енді басталған зауыт ашылғаннан бастап бір жарым жылдың ішінде сіздерге ақша құйыла бастайды деп. Сол уақытта, өйткені бір жарым жылдың ішінде бұл енді салған ақшаны қайтару керек қой ең бірінші. Мысалы, біз сол Дмитрий Вороновтың осы базарға 2 миллионнан астам жаңағы ақша құйылды. Енді тағы да арғыры құйылатын ақшалары бар. Ең бірінші мысалы жаңағы нені алайық, бұнда қаз беріп атқан жаңағы суши мастердан келіп жатыр. Енді ол құйылған ақша мысалы Қазақстанда бізде 6-7 ресторан қойдым. 6 ресторан қойдым, 4 ресторан Алматыда, 2 ресторан Астанада ашылды ғой деймін. Міне, сол енді бір ресторанның құны 100 мың болса, ең бірінші жаңағы құйылған ақшаны қайтарады. Одан кейін бізге кейін ақша түсе бастайды. Қазір мысалы сол осы біздің суши мастеріміз жұмыс істеп жатыр. Енді мынау алтынның ішінде енді жаңағы Орал алтын ол бір жылдан кейін ғана беріледі ақша, өйткені ол қосылып одан кейін барып бір жарым жылдың ішінде біз дивиденд ала бастаймыз. Фондовый биржалар беріп жатыр. Енді бізде, иә, мен соған келе жатырмын да, сосын енді фондовый биржалар бізде ақша беріп жатыр. Ол бірден. Сосын мынау алтынның Ганадағы алып сату несі бар, спекуляция дейді ғой, сол немен ішіндегі қаймағын алып соны біздің сол жағынан да бізде ақша бар. Вот енді фондовый рынктардан тоже ақша келіп жатыр. Ал енді жалпы жаңағы мен 9 сектордың ішіндегі айтып кеткен сол міне қараңыздар, Нұрғиса рахмет, осының ішінде мінекей инновациялық көлік технологиясы, бұған енді бұл өте ұзаққа қойылған, не өйткені
нелер адресный проектілер ашылған кезде соған жол салына бастайды. Жол салынғаннан кейін бұл көліктер жүре бастайды. Осы көліктер жүре бастаған кезде көліктер біздің портфелімізге ақша келе бастайды. Түсінікті ғой. Алтын да солай мысалы. Мынау Орал алтын добычасы кеткеннен кейін, ол айналымға кеткеннен кейін, одан кейін осыдан түскен ақша біз сол біздің қоржынға келе бастайды. Анда дивиденд. Базарда солай, завод салынады. Дұрыс па? Бұл құйылған ақшаны бізге қайтарады. Біздің немізге, қоржынымызға. Одан кейін біз одан кейін дивиденд ала бастаймыз. Енді әр ақша құйылған ғой, оны олар бірінші, бұлар бірінші біздің ақшамызды қайтарады. Одан кейін барып 50-50 осылармен жұмыс істейміз. Түсінікті ғой. Суши мастер мен қазір мінекей келіп жатыр, қоржынымызға ақша түсіп жатыр. Енді мынау алмас бұл завод әлі жаңа оборудованиесі Қытайда тұр, шекаралар ашылмаған, завод мінекей мамырда ашылады деді, май айында мамырда. Сон бұған енді осы дағдарыс бойынша біз кешігіп жатырмыз. Алла берсе бұл іске қосылса, бұның сатылғаннан бастап ақша құйылған ақшасы қайтарылады да кейін бізге қоржынымызға ақша түсіле бастайды. Жылжымайтын мүлік өздеріңіз білесіздер. Бұның енді қазіргі уақытта бірдеме деп айту жалпы өзіңіз көріп тұрсыз ғой, мынандай уақытпен қазір енді әрине бәрі іске оңалғаннан кейін бәрі іске қосылады. Бұл ақша құйылды, бұл жүреді, ешқайда кетпейді. Ары қарай енді мынау фондовый рынктарды көріп тұрсыздар. Американың, ресейдің жағын мен айтып өткендей. Ала берсе мінекей блокчейніміз ашылса, осының бәрі істеп кетеді деп ала берсе, ең бірінші осы блокчейнде қазір, одан кейін біздің криптовалютамыздың бағасы өсе бастайды. Одан кейін мінекей біз сентябрь, яғни қыркүйек деп отырмыз, биржаға шығамыз. Бұнда біздің жаңағы активіміз яғни өседі, яғни бұған криптовалютамыздың бағасы өседі. Қазір 0.20 болып жатса, алла берсе 42-те 1 доллар бола ма деген ойдамыз. Сондықтан сіздерге мүмкіншілік болса, қазір көбіректеу осы криптовалюталарымыздың балаларын алып қойыңыздар. Міне, мен сұраққа жауап берген секілдімін. Ары қарай бар ма сұрақ? Жоқ сияқты. Жоқ секілді. Ал енді олай болса, біздің енді уақытымыз өз мәресіне жетті деп ойлаймыз. Бибігүл екеуміздің енді келесі дүйсенбі кездескенше сау саламатты болайық. Уақытында кіріңіздер. Бүгін біз 15 минут кешігіп қалдық. 12-ге кірген кезде бағана бір ақ адам болды. Сондықтан өздеріңіздің мынау айналаңыздағы адамдарыңызды, туыстарыңызды, достарыңызды, баршаларыңыз осы сілтемені жіберіп шақырып отырғыздар. Әр күні сағат жұмаға дейін, дүйсенбіден жұмаға дейін сағат 12-де қазақшасы, кешкі сағат 8-де орысшасы беріледі. Міне тағы да құлақтарыңызға алтын сырға, дүйсенбі жұма сағат 12-де қазақша презентация беріледі жаңа келген серіктестерге, және кешкі сағат 8-де беріледі. Әр сенбі күні біздің компанияның атынан осы жаңағы вебинарлар болып отырады. Осы 7-сі күні алла берсе Хабаратовтың өзі шығуы керек. Осы жалпы мамыр айында не істеді толық бізге ақпарат береді. Соны мүмкіндік болса кабинеттегі қарап отырыңыздар жаңалықтарды. Қай уақытта екен айтылады, беріледі, жазылады, тыңдаңыздар. Сіздерді шақырам. Енді жексенбі күні демалыс бізде, ал енді сейсенбі ертең сағат 10-да қазақша сабақтар беріледі. Сағат бейсенбі күні орысшасы беріледі сағат 10-да Астана уақытымен. Келесі кездескенше аман болайық. Рахмет.